көшес, не я ауыстуына ешқандай көмек жоқ. Бадауыз ек күнде бір келеді, онымен қырылып төбелесіп аламыз суды. Қызылорда облысы Қазалы ауданы Әйтеке би кентінің тұрғындары осылай арбамен су тасуға мәжбүр. Тұрғындардың айтуынша жаз басталса болды, олар үшін ауыз су арманға айналып, су тасушы көліктің жолын күтумен болады екен. Оның өзі екі күнде бір келетін көрінеді. Аптап ыстықта таңдайлары құрғаған халықтың мәселесін тілшіміз тыңдап келді. Судан ақыретті көрбедім шындығына келгенде. Бұл ауылдың тұрғындары өзгелер секілді судың сапасын талғамайды. Ондай кірпияздық танытатын мұнда жағдай жоқ. Бар армандары әйтеуір тіршілік нәрі болса болды. Мына су таситын көліктің жолын екі күннен бері тосып жүр екен. Айтуларынша үнемі осылай. Су келген бойда ыдыстардың бәрін аузы мұрнына дейін толтырып алуға тырысады. Екі жылдан асып кетті қазір. Осы көше бойы барып, анаяққа бастығына бардық, ешқандай нәтиже жоқ. Ана бадасын евжейін бастығы дым жұмыс істемейді. Осы бадауыз келмесе қырылып кетездейміз. Ал су тасушы көлік келетін уақытынан кешіксе, мұнда кезекте айқайшуда көбейетін көрінеді. Біз қалай күн көреміз? Біздің ел тілейтініміз су тек бүтін ішесі тіліп тұрған жоқ. Бадауызбен алып келіп жатыр ғой. Алып келгенде күн ара береді. Кеше анаяққа кетіп қалды. Онда төбелесеміз. Бізбен жағаласа су жоқ. Өздері күндеріңді көріңдер. Біздің әңгімеміз солай. Бүгінде кентте Ақбұлақ бағдарламасы бойынша жұмыс жасалуда. Бірақ мұндағы 47 мың тұрғынның 30% әлі күнге бағдарламаның шарапатын көре алмай отыр. Ал жергілікті атқамінерлер халықты 2015 жылы ауыз сумен 100% қамтуға уәде беруде. Олай болса, таңдайы құрғаған халықтың келер жылға дейін шыдай тұрудан басқа амалы жоқ. Мөлдір Қожақбетова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылорда облысынан.